өзіміз ғой. Қайырлы кеш, бұл өзіміз ғой бағдарламасы. Сіздермен бірге Ғалымжан Жанқұлов және де бір қыз, Жансая Мұратбекова. Жансая, бүгін көбірдің өте күшті. Рахмет, көп көп рахмет. Прямо екі түйін. Но кішкентай кезімде осын түй алмайтынмын. Бүгін күштілеп түйіп шықтым. Аузына бір чупа-чупс болса? Иә. Бері, кәдесің қызарса өмірі. Сен де кішкене өзің стилің өзің. Ой, кішкене осы бағдарламаға келіп әте. Стиліне келіп. Адам болып қалдық қой өзі де. Қараңызды айтып, қап-қара киім кие береміз ғой біз. Қара, жаңа сұр түсті. Иә, жалпы екеумізде өте күшті өзгерістер бар. Бүгінгі қонақтар ба, андай, қобалжу бар шынында деймін ба? Сенде бар ма? Менде бар. А менде жоқ деп сөйтіп отырғанда өтірік мойындамай да қаза тұра бермей. Өстік. Иә. Еліктедік деді, ешкімге көрсетпей еліктейтінбіз ол кезде. Иә. Көрермендерімізге жақсылап хабарлап айтайық. Бүгін біздің студиямызда бір емес, екі қонақ. Аты аңызға айналған Орда тобының әншісі, 91 тобының негізін қалаушы продюсер Ерболат Беделхан және де жақында ғана құрылған Орта жобасының әншісі әрі рэпер Атилла. Біз екеуміздің шапалағымыз жақсылап ұйымдастыру керек еді десек. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қалдарыңыз қалай? Көңіл күйлеріңіз? Бәрі жақсы. Сол өзім кеше ғана Атыраудан ұшып келдім. Креативті индустрияға байланысты форумдар қазір өте көп жастарға байланысты. Соған анда мында шақпап жүрмін. Бір жолата сол жаңағы өзімнің компаниямда жаңағы қазір осы бір жобамен жүріп жатқан енім Атилламен бірге сол үлгеруге тырысып жатырмыз. Бұлда да жаңағы студиядан шықпай жатыр. Иә. Енді жұмыс жетеді, барлығы жақсы. Сол анда-санда енді біз өзімізде де жұмыстарымызды халықпен бөлсек деп енді сіздерге келіп отырмыз. Көп-көп рахмет, біз қуаныштымыз. Қандай креативті тақырыптар қозғалды, қай бағытта қозғалды, не жайлы айттыңыздар? Негізінде төрт бағыт: кино, IT, маркетинг және музыка. 91 тобын алып келген кезде Қазақстандағы кей-поп мәдениетін дамытуға атсалыстыңыз. Жалпы осы Орта жобасын құрғандағы сіздің нақты мақсатыңыз қандай болды? Поп индустриядан кейін бір альтернативтік көзқараспен бір дүние шығу керек болды. Ашықшылықты айта алатын бір дүние. Құрал болу керек. Ол нақты осы жаңағы рок мәдениеті өте жақсы келеді. Сондықтан да рок бағытын Атилла екеуміз қазір бір жаңа бір леппен алып шығу мәселесі. Иә, енді Ортаны құрып жатсыздар. Ортаны құрып жатқан кезде ордалықтар ренжіген жоқ па? Қалай ренжиді олар? Немене ренжиді олар? Орда енді 2-3 рет біз тайм аут алдық, өзіміздің әрқайсымыз шаруаларымыз бар. Мәселен, өнер болғаннан кейін біз анаңдай белгілі бір, қалай айтамын, енді біз енді 23 жыл біргенбіз де, енді ешқандай әңгіме жоқ арамызда. Сондықтан да бұл өнер, иә, ол Орданы мен қазір жауаптым, кеттім, есікті бекіттім, кілттедім деген әңгіме жоқ қой енді. Кез келген уақытта, иә, кез келген уақытта біз қайтадан ол жаңағы бір дүние шығарғымыз келсе, қосылып басымыз қосып шығарсақ болады. Қазіргі таңда әрине мен осы міне өзімнің компанияма және жаңадан бағытқа қатты үлкен назар аударамын. Жоқ, сұрап жатқан себебім өйткені жаңағы Орда тобының өлеңдерін жаңағы рок стилде айтып жатқаннан кейін ғой, ренжіп жатқан жоқ па екен, біздің өлеңдер еді ғой, неге бұлай бағытқа өзгертіп тастадыңдар, бұлай дұрыс учет етілмейді деген секілді, түп нұсқасы қалу керек еді ғой дейтін әңгімелер. Балдарым бәрі білетін, бір жыл бұрын осының барлығы сен деген әңгімені айтқан балдарға, бұл бір, екіншісі бұл менің өзімнің өлеңім. Өзім авторым бұл өлеңдерді. Сондықтан да мен өзімнің екінші көзқарасымды шығару үшін сол менің өзімнің өлеңдерім керек болды. Біз сізге сұрақ қойғым келеді, Атилла. Сіз енді Қара бері жобасына қатысқан болатынсыз және 91 тобының құрамында болуыңыз керек болған. Иә, алғашында солай болды. Алғашында солай болды. Ал енді қазір сізге Ерболат аға осы ұсынысты жасаған кезде, жалпы бірге осы жұмысты, жобаны бастар кезде сіз қандай әсерде болдыңыз? Бір қызық қой, қобалжу. Иә. Өміріңде күтпеген нәрсе ғой бұл. Күнде ондай ұсыныс ала бермейсің, сол үшін қалай реагировать етуіңді де білмейсің. Профессионалдан былай бір күнде келіп давай болайық деген сияқты, сондай осындай жоба жасайық деген емес, ол постепенно өйстіп ақырын ақырын арт артынан келіп нәрсе, сенім пайда болып, иә, барлық көз жеткізіп содан кейін келген нәрсе. И бір күні отырып 5 минут сөйлесіп сол 5 минутқа дейін, бірақ қаншама жылдық таныс керек болды. Енді авторлық әндер жазылып жатыр ма қазіргі уақытта? Авторлық әндер бар, олар өз уақытын күтіп отыр. Ерболат ағамен жұмыс жасаған қалай екен? Жақсы. Жақсы, оңай, көбінесе оңай, өйткені тәжірибесі мол адам болғаннан кейін білмейтін нәрселеріңді сразу
деп. Опыңа шешіліп. Бүгін тек қана Ербодаған мақтаймыз, естісті. Осыған дейін жаңағы Орданың кешмен әнін КСМИ деп. Тағдыр деген ән тағдыр деп сондай атаумен қойыпсыздар да, жалпы негізі әннің атауында қатты креатив қажет емес сияқты. Мысалы, егер де белгісіз жанды айтатын болса, сен қалай мысалы, қалай болады деп ойлайсың? Бүгіз? БЛГЗ? Мысалы, мен мына жерде егер де елестетіп көрсем белгісіз жанды. БЛГСЗ. Белгісіз. Неге ондай ерекше атау? Мен соны сұрағым келген. Мысалы, кешімен алып барып болсаң, басқа төрт әріпі кімнің құлағында естіледі, соны біз бере салдық. Демек, бұл жаңағы өлеңнің атын толық өзгерту емес, өлеңнің атымен басқа бір концепцияны былай қызығырақ беру мәселесі бойынша. Негізінде міне бірден уже не туды, жаңағыдай вниманияны алып үлгерді, неге деп. Халықта уже сондай пайда болды. Бұл уже маркетингтің жұмыс істеп тұрған бір белгісі. Ой, кейін. Аға, мен курс қалып кетсін жазыңыз. Енді жаңағыдай осы біліміңізді алдағы уақытта сататын, жаңағыдай енді барлық өз білімдерін бизнесмендер сатып жатыр деген секілді. Ойда жоқ па, жаңа осы біліміңізді сатуға, курс ашуға деген секілді? Өте көп ұсыныс болды. Өте көп ұсыныс болды. Жеке адамдар да шықты. Қазан инфо бизнес кәсіби мамандар да талай шықты. Менің ойымша бұл мен білем, мен оқыстарымен сөйлестім, мен түсіндім қанша бұл жерде ақша табуға болады екен, қанша және уақыт жұмсау екен. Демек, егер мен бұл салаға кететін болса, мен өзімнің басқа саламды жоғалтып аламын. Ол жерде сұраныс көп, өте көп. Сосын ол жерде қаражат мәселесі де жақсы. Егер мен сол жаққа кетіп қалатын болсам, тағы қайталайын, мен не үшін бұл өнерді осыншама жыл жүрмін деген сұрақта. Сондықтан да біріншіден мен өз өзіме сұрақ қоямын, сен ақша табу үшін жүрсің бе, әлде өнерді не істеп жүрсің деген сияқты. Сол кезде жеңіл өз өзіме жауап беремін. Бізде қонақта Ерболат Беделхан және де Атила, ғұн тайпасының басшысы. Тілдеп алып келдік десе. Неге Атила? Неге Атила? Мен мысалы Ғалымжан, бірақ Гала дейді, Галек, Ғалымтай, ғыдан басталатын аттан. Атила деген лақабат қой. Мен Атила деген атты маған берген. Мен рэп оқып бастаған кезде, мен осы уақытқа дейін рэп оқып жүрген. Сол кезде рэпер болып жүрген кезде рэперлардың лақабаты. Ғұн тайпасының тілімен рэп оқыңыз? Жоқ. Орысша оқитын мен ол кезде рэпті. Одан кейін қазақша оқы деп талап қойғаннан кейін маған лақабат керек болды. И лақабатты іздеп-іздеп жүріп таппадым. И балалар Атила болса, или мынау болса, мынау болса деген неше түрлі аттардың арасынан мен просто алдымда Атила деген суыр болдым. Даже үйдегілердің ішіндегі мамалар, папалар маған Ғалам, Ғалымжан деп айтпайды ешқайсысы. Барлығы Атила. Жоқ, үйдегілер «Эй, ол» деп айтады. Енді мен жаңа сізден сұрағым келгені, Атила, мені түсінсеңіз, сіз ғана түсінесіз. Шаш күтімі дегенде. Бізде Ғалымжан өсіргісі келген, өсіріп келе жатады, жаршылы қиып тастайды. Мен соны сұрағым келдім. Шыдам керек. Шыдам керек, шыдам. Мен енді сіздікіндегі бұлай өсіргім келген жоқ, мен бұлай өсіргім келді. И бір период бар определенный. Сол моментте шыдап өтіп кетсең, өтіп кеттің, өсіріп өтіп кеттің. Мен сол жерге келемін деп тірелемін, шашымды алып тастай беремін, қауғаланып кетеді, бұл адуванчик ұқсап қалады. Жоқ, шаш күтімі жағынан көп қиыншылығы жоқ қой. Шашың жуасың, тарайсың, болды. Сізді өзіңіз ән жазады деп естідік. Иә. Осы уақытқа дейін қанша ән жаздыңыз? Көп ән жазған жоқпын. Әндер көп жаздым, бірақ жарыққа шыққандар көп емес. Көп әндер қаза болып қалып қалды. Бірақ оны кейінірек тағы да шығаратын шығарсыз, иә? Шығармаймын. Мүлдем шығармаймын деген шешім келдіңіз бе? Өйткені ол әндер андай тренировка болатын маған. Ербол аға, мен жұмыс жасағалы бері сіз жаңа әндер жазып бастадыңыз ба? Жасағаннан бастап, иә. Жаңа әндер жазылды. Жаңа көп әндер жазылды. Кейбіреу жарады, кейбіреу жарамады, қалды солай. Сіз әнді сөзімен қосып жазасыз, иә? Анда-санда сөзімен, немесе ол жай мотив болуы мүмкін. Таңертең оянасып түсіңде бірдеңкені көргенде на-да-да-да деген сондай ән болуы мүмкін. Немесе толықтай аранжировкасымен ән болуы мүмкін. Сондай.
жалпы Ерболат Беделхан дегенде бірден 91 топ есімізге түседі. Қазір ол кісілер үлкен жұмыс жасап жатыр және бір несін айтып қалған еді, біз Ерболат ағаның осынша жинап берген абыройын, барлығын бізге сыйлаған несін төккіміз келмейді деген сияқты ше. Енді қазір олардың жасап жатқан жұмысы сіздің көңіліңізден шыға ма? Сізсіз шыққан әндер бар жаңағыдай. Бұл қалай айтам, мысалы, өнерді бір адамның бойынан шыққан өнерді сен қалай сыйламайсың? Иә. Ту басынан бастап олар белгілі бір жолмен келеатты да енді екінші бір жолға өтуі қиын болады. Себебі бұрынғы концепция балдар жоғалтты, ол қалды. Енді сондықтан да кейбір адамдардың арасында және мен көп естимін мысалы. Балдарда бірдеңке жоғалып кеткен сияқты деп, қайда кетіп бара жатыр, не болады деген сияқты өтті көп сондай сұрақ қойды маған. Соған байланысты жауап былай. Енді түсінікті ғой, бұл балдар өздерінің жолдарын іздеп жатыр. Егер мен оларға белгілі бір бағыт көрсетіп, мен былай жүресіңдер деп айтқан болсам, енді олар таңдауын жасап отыр өздері. Сондықтан да әрине өзгешік болады. Бүткіл жерде. Барлық жерде. Сіз енді бұрынғы әдетіңізге салып, кейде арасында шығармашылықтарына жол сілтеп, бүйтіп араласып кетіп тұрмайсыз ба олай? Қазіргі таңда мүлдем араласпайсыз ба ол кісілерге? Ақылыңызды айтып деген сияқты ешқандай. Егер өзі сұраса, мүмкін айтарсыз. Иә. Өздігіңізден бір. Енді өте сирек кездестік, енді осы 2 жылдар болып қалды. 3-4 кездескен кезіккен шығармыз. Сол кезде сұрақ қалған кезде айтамын болды. Балдарының өзінің көзқарастары бар, мен оны ашып айтқым келмейді. Олардың өздерінің жұмыстары ғой. Сол жұмыстарына, сол өздерінің көзқарасына жетсе деген ойлаймын. Бірден бір, біз енді 2 жолды таңдағаннан кейін енді сонда сен қандай еркексің, егер сен қайта-қайта тесілетін болса. Адам бір жолға түскеннен кейін соның қателік болса да да, жетістігі болса да өз мойнымен көтеру керек қой. Сол тәжірибе болмай ма өмірге? Иә. Сол үшін сол балдар кетіп жатқан жоқ па? Қателіктің арқасында адам болады, иә. Енді біз жалпы қазір 91 топ жайлы айтып жатырмыз ғой. Жаңа Атила айтқан болатын, біз сізбен 91 тобының құрамында болуыңыз керек еді деп. Егер де сіз жалпы ойладыңыз осы 91 тобы құрылғаннан кейін, мә, мен болғанда былай болатын едім, мен мынандай әндер жазатын едім деген сияқты ойлар пайда болды ма? Мен мынандай әндер жазатын едім деген әрине болады. Бірақ мен болсам басқаша болады мекен деген ой туындамады. Өйткені 91 болып құрылмай тұрып концепциясын толықтай білем. Сондықтан олар ол концепциядан алшықтап кеткен жоқ. Тура солай қалай біз ойладық, тура солай шықты. Енді Ерболат аға, сіз жақында қыздар тобын құрдыңыз. Жалпы қалай қыздармен жұмыс жасаған? Жігіттермен қарағанда қиын шығар. Қиын, жауапкершілігі молдау деп айтуға болады. Қыз бала біреудің және қызы нәзік. Мен кішкене қаталдау адаммын жұмысқа деген кезде тіпті. Сол мәселелер де бар. Сондықтан да айту, Құдайға шүкір әйелім сол көмектесіп жатыр маған. Сол әйелім сол қыздардың ұстаздары, біз бірге істейміз қазір. Сол әйелімнің арқасында сол ақырын-ақырын барлығын түсіндіретін әйел адамның сана сезімімен түсіндіре аламын. Сол арқылы жеткізесіз. Жеткіземін. Неге ТИОЙ деп атадыңыз тобыңызда? ТИОЙ біріншіден. ОЙ ТИ. Бұл түрік ОЙ деген сөз. Екіншіден ТОЙ өте қазақтың әдемі, енді біздің тіпті қазақтың болмысы деп айтуға болады. Біз сонда еліміз баланың туғанынан адамның кеткенге дейін тойлататын халықпыз, дастархан жайтын халықпыз. Сондықтан да қазіргі таңда өкінішке орай сол жаңағы той мәселесін кішкене жаңағы той бизнес деп айтты, анау мынау деп жаңағы арақ шарапқа бауыра жіберді да кішкене дұрыс болмай қалған сияқты. Мен осы өте керемет құндылықты, той деген құндылықты қайтадан сол жаңағы жас қыздардың тілдерімен көзқарастарымен көрсеткім келіп тұр. Себебі бұл жерде қарынның тойы емес, а көңілдің тойы болуы. Және де енді ағылшынша келетін болсақ жаңағы той бұл ойыншық деген сөз. Енді қыздар жаңа ойыншық қуыршақ қой. Қыздар жалпы қуыршақ. Иә. Сұрақтан сұрақ туындайды қайтадан. Қыздарды кастингтен өткізген кезде қандай талаптар болды сізде? Басты бір талап. Иә, жақсы. Енді менде көп талаптарым. Ең маңызды талабым, ғалымжан біледі. Білемін. 70% еңбек, 30% талант. Ғалымжандар келген кезде мен 50-50 болатын. 50% еңбек, 50% талантым болу керек. Осы жолы мен 70% еңбекке акцент қойдым. Орда тобының фанаты ретінде, жаңағы тыңдарманы ретінде сұрақ қояйын. Орда тобының
концерті бола ма алдағы уақытта? Біз тыңдай аламыз ба? Қай уақыттарда жоспарлап отырсыздар? Қай жылы? Осы жылы. Желтоқсанға дейін жоспарлап отырсыздар? Иә, иә. Үлкен ареналарда ма әлде? Енді көреміз енді. А, шешілген жоқ нақты. Бірақ нақты сол бір үлкен бір концерт жасаймыз деп шешіп отырмыз. Себебі келесі жылы Орда тобы енді мен өзім Орда тобына уақытымды қатты бөле алмаймын. Мен түсінікті өзім жобаларым болғандықтан келесі жылы бізде де тайм-аут аламыз орда. Я сондықтан да осы жыл бір сондай бір кеш ұйымдастырып, бір концерт жасап жүрсек, спорт деген бәріміз. Өйткені біз жаңағыдай сіздер қатысқан фестивальге бардық. Достарымыздың фестиваліне барған кезде ордан бірінші нотасынан бастап өлеңдеріңіздің бәрі халық шулап, дене түршігіп, сағынып қалды. Бірақ енді бұрынғыдай жаңағыдай инфа алаңда қатты емессіздер енді Орда тобы. Әрине. Адам жинай аласыздар ма? Ондай қорқыныш бар ма? Жинай алмай қаламыз ау дейтін. Может, біреулер қазіргі танымал әншілерді қосып барып жасаймыз ба, коллаборация ба? Мүмкін орта жобасын алып шығасыз ба? Әлде ортаны араластырмайсыз ба жаққа? Так, жақсы. Бірінші. Так, сен. Қорқыныш деген сөз әрине бұл дұрыс. Мен үшін енді мен қорықпаймын, түсінікті ғой. Бірақ мен білемін. Бізде ордада бізде тыңдарым бала өзі нағыз негізі көп емес. Негізі солай. Иә? Иә. Кезінде біз 3-4 рет бүткіл Қазақстан аралаймыз деп үлкен қаражат жұмсап, біз тур жасаған болатынбыз. Халықты жиналмадық өкінішке орай. Ол кезде жаңағы концертке бару мәдениеті де жоқ. Демек енді иә, бәрі жақсы көреді, бірақ ақша төлеуге дайын емес. Оны бәріміз білеміз. Сондықтан да ғой жаңағы бұл мәселең бізде спонсор бола ма, бізде жаңағы сіздің енді сұрағыңыз келген ол жерде ортада бола ма, әлде тио менің қыздар тобым бола ма, әлде мүмкін қонақ ретінде 91 келіп кете ме, әлде басқа бірдеңке бола ма, енді соны біз балдар бәріміз отырып шешеміз. Демек жаңағы қандай аудитория жұмыс істейміз, қанша адам келуі мүмкін де бизнес процесінде өту керек. Алдағы уақытта бірақ Орда тобының тыңдармандарына концерттеріңіз болады. Біз қуаныштымыз. Иә. Атила, сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Иә, аузыңыз жиып қалған шығар. Иә, деп. Сіз осындасыз ба? Жалпы енді Ерболат ағаның жаңадан құрып жатқан Тиой тобына сіз өзіңіз қандай да бір көмегіңіз көрсетіп жатырсыз ба? Білмеймін, ән жағынан қандай да бір? Тек жағынан дейміз. Иә, кеңестеріңіз бір. Барлық жағынан ол Тиой тобының мүшелері менің шәкірттерім. Ооо, күшті. Мәтін, мелодия, ән жағынан бәрін көмектесіп отырмын. Мә, өте күшті. Мен шынымен таңғалып жатырмын. Сіздің шәкірттеріңіздің сондай уже енді топ болып құрылып жатқанын өте қуанамын. Еңлік болып болған шәкірті. Еңлік? Еңлік сіздің шәкіртіңіз ба? Манро. Манро шәкірті. Мә, бәрімен біз. Барлығы сол қыздардың бәрі менің академиям шыққан. Бұлда да сол менің мектебімнен шыққан. Еңлік не сұхбаттарында естідік. Манроның өзімен сөйлескенде біз өмірде араласамыз, сіздің ұялғанбыз баруға да дірілдеп жаңағы Манро мен толықпын деп айтсам деп нелерді естіген болдыңыз. Өте біз Ерболат ағаның алдында бір өтеміз дедім осы барғанда ертең команда болып жиналып қай жерде болсыз бір адрес қанды алды аузымызға тікіресіз ба не істейсіз шынымен өте сәтті сапалы жобаларыңыз сіздердің де екеуіңіздің де жалпы өте күшті сұхбат болды көп көп рахмет бізге уақыт келіп сыйлап келіп жатқандарыңызға сіздерге шығармашылық табыс тілейміз сіздердің концерттеріңізде барлығында қолдап жүруге біз қуаныштымыз баруға сонда жүздескенше болашақ жұлдыз болуыңыз нәсіп етсін жұлдыз болыңыз Қазақстанның жарық жұлдызы сіз ешқашан қартаймаңыз жап жас болып жүре беріңіз рахмет құрметті көрермендер осымен бүгінгі бағдарламамыз өзіміз ғой өз мәресіне жетті бізде қонақта болған Ерболат Беделхан және де Атила келесі кездескенше сау болыңыздар сау өзіміз ғой